2011 жылы Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы 2017 жылға дейін партияның сайлауылды тұғырнамасын әзірлеп, үкімет алдында бір қатар өзекті экономикалық және әлеуметтік маңызды міндеттерді қойды. Осы шараларды жүзеге асырудың жоспары мен бақылау жүйесі пысықталды. Өткен жылы тұғырнаманың экономикалық бөлігінің жүзеге асырылуы туралы сіздерді хабардар етуге рұқсат етіңіздер. Макроэкономикалық тұрақтылық. 2012 жылы ұлттық экономиканың макроэкономикалық тұрақтылығын қамтамасыз ету шеңберінде Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының сайлауалды тұғырнамасында мыналар көзделді. Бірінші, жалпы ішкі өнімнің нақты өсімінің орташа 6-8% деңгейінде қамтамасыз ету. 2012 жылы күні бұрынғы бағалау бойынша жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны 5% құрады. Бұл іс шаралар жоспарында көрсетілген деңгейдің 1%-ға төмен. Бұның негізгі себебі болып, әлемдік экономиканың өсу қарқының төмендеу жағдайында тау-кен және металлургия өндірісінің өнімдерінің сыртқы сұранысының қысқаруы. Өзге себептердің ішінен өсімдік шаруашылығының жалпы өнімі өндірісінің 27.7%-ға төмендеу мен 81 миллион тоннаға жоспарланған мұнай өндіруін 79.2 миллион тоннаға дейін төмендетін атап өтуге болады. Тауарлар өндірісі салаларындағы жоғары емес қарқын қызмет көрсету саласымен өтеліп отыр. Көліктік қызмет көрсету 7.2%-ға, байланыс бойынша 9.6%-ға өсті. Көтерме және бөлшек сауданың өсуі 14.6%-ді құрады. Халықтың кірісінің жоғарылағанына жалпы ішкі өнімнің адам басына шаққанда жоспарланған параметрлерін қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Жыл қорытындысы бойынша бұл жоспарланған 11.800.000 ақш долларынан 12.000-нан астам ақш долларынан құрады. Орта мерзімді кезеңдегі болжам туралы айтатын болсақ, 2013-12 жылдары экономиканың нақты өсу жылына 6-7.6%-ға болжамдалуда. Бұл 2018 жылға жалпы ішкі өнімнің адам басына шаққанда 20.000-нан астам ақш долларға өсуін қамтамасыз етеді. Жалпы ішкі өнімнің негізгі өсу көзі жылына орташа 6.5-6.185% қарқынмен өсетін ішкі сұраныстың кеңеюі, қазақстандық өнімге сыртқа сұраныстың сақталуы, сонымен қатар инвестицияларды өсу болып табылады. Қашаған кен орнының өндіруінің басталуына байланысты, болжам бойынша мұнай өндіру көлемі 2013 жылы 82 миллион тоннадан 2017 жылы 102 миллион тоннаға дейін артпақ. Жалпы алғанда, экономиканың жоспарланған өсу қарқынына жету базалық сценарий бойынша мемлекеттік басшысының орта мерзімді кезеңде 7%-дық жылдық орташа өсу қарқынына қамтамасыз ету бойынша тапсырмасын орындауды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Екінші, инфляцияның өсуіне жол бермеу және оны жоспарланған деңгейде 6-8%-да ұстау. Үкіметтің және ұлттық банкінің инфляцияға қарсы саясаты инфляция деңгейін жоспарланған деңгейде сақталуына мүмкіндік берді. Жылдық мәндегі инфляция 2012 жылы 6%-ді құрады. Үкімет шаралар әлеуметтік маңызды азық-түлік өнімдерді бағаның өсуін шектеуге, ішкі нарықта бәсекелестікті дамытуға, бағалық сөз байласу және жолсыз бәсекелестікке қарсы күреске, сауда инфрақұрылымын дамытуға бағытталды. Сонымен қатар, ішкі нарықты жанар жағармай материалдарымен қамтамасыз ету мақсатында бекітілген кестеге сәйкес мұнайды қайта өңдеу зауыттарына мұнай өнімдерін өндіру және мұнайды қайта өңдеу қамтамасыз етілді. Ұлттық банк ақша кредит саясат шеңберінде ең төменгі резервтік талап тетіктері қысқа мерзімді нота шығару, банк депозиттерін тарту арқылы өтімділіктерді реттеуді қамтамасыз етті. 2013 жылы инфляция деңгейінің дәлелі 6-8% деңгейінде сақталады. Үшінші, жалпы ішкі өнімнің болжамды мәнінің 20% мөлшерінде ұлттық қордағы азайталмайтын қалдықты ескере отырып, қаражатты ұлттық қорда жинақтау саясатын жалғастыру. Қазақстан Республикасының ұлттық қорының қаражатын қалыптастыру мен пайдалану тұжырымдамасына сәйкес
Жинақтау міндетін орындау үшін ұлттық қорда азайтылмайтын қалдық жалпы ішкі өнімнің 20% мөлшерінде белгіленді. Бұл ретте 2012 жылы қорытынды бойынша ұлттық қордың жалпы қаражаты 68,8 млрд. ақш долларын құрады. Ол 34% болды. Бюджетті тұрақты кіріс көздерімен, сондай-ақ экономикалық белсенділікті және экономика жұмыспен қамтуды арттыруға бағытталған бюджет шығысын толық көлемде қаржыландыру қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 2013-15 жылдарға арналған кепілдендірілген трансфер туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Қолайлы іскерлік және инвестициялық ахуалды құру мақсатында мынадай жұмыс жүргізілді. Бірінші, мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігі арқылы шетел инвесторларының инфрақұрылымдық жобаларға қатысуын кеңейту үшін тетіктерді жетілдіру бойынша іс-шаралар жүргізілді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетіктерін қолдана отырып, инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мақсатында заңнамалық пен институциалдық негіздерді құру үшін 2011 жылдан бастап мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамыту бойынша бағдарлама іске асырылды. 2012 жылғы қаңтарда мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларын іске асыру кезінде инвесторлық құқығын қорғауды нығайту бағытталған жобалық қаржыландыру мәселелері бойынша заң қабылданды. 2012 жылдың маусымында білім беру, денсаулық сақтау және халықты әлеуметтік қорғау объектілеріне сияқты салаларға мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің қолдану үшін шектеулер алып тасталған болатын. Елде мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің саласын одан әрі дамыту үшін 2012 жылы қарашада мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің жаңа түрлерін енгізу бойынша заң жобасы әзірленді және парламентке енгізілді. Екінші, 2017 жылға қарай бизнес үшін операциялық шығындарды төмендету бойынша шараларды іске асыру шеңберінде өткен жылы бизнеске әкімшілік жүктемені төмендету мақсатында лицензиялар мен рұқсат берілуді тағы 30% қысқарту көздейтін заң қабылданды. Заңда анықталған 1096 рұқсат берілудің ішінен жоғары қауіптен қауіпсіздік қамтамасыз етуге есірін етпейтін 257 рұқсат беруді алып тастау және ақпараттық сипатқа ие азаматтардың өмірі және денсаулығы үшін тікелей тәуекелге байланысты емес 40 рұқсат беруді хабарландыру тәртібіне ауыстыру көзделді. Елдің рұқсат беру жүйесін одан әрі реттеу келтіру мақсатында үкімет 2012 жылы 2012-15 жылдарға арналған рұқсат беру жүйесін одан әрі реформалаудың және тұжырымдамасын бекітті. 2012 жылы жеке кәсіпкер субъектілерінің мөлшерлігін критерийін анықтау мәселелері бойынша қолданыстағы заңнамаға өзгерістер енгізілді. Үшінші, отандық бизнестің қолдау үшін бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы сәтті іске асырылуда. Бүгінгі күнде қолдау шараларымен 30,000-нан астам кәсіпкер қамтылған. Бағдарламаны іске асыру барысында 2013 жылдан бастап 12 жылға дейінгі мерзімде 3 бағыт бойынша субсидиялау жалпы сомасы 650 миллиард теңгеге 2524 жоба мақұлданды. Кепілдендіру бойынша жалпы сомасы 18 миллиард 900 миллион теңгеге 136 жоба мақұлданды. Жалпы сомасы 78 миллиард 300 миллион теңге инвестициялар 409 кәсіпорынның үшін өндірістік инфрақұрылымды салу және қайта құру жүзеге асырылады. Мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында айтылған тапсырмасын орындау мақсатында бірлігімен және жаңа шылдығымен ерекшеленген жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге 1,5 миллионнан 3 миллион теңгеге дейін бағаланатын грант бөлу қарастырылған. Кәсіпкерлердің кредит ресурстарына қол жеткізу кеңейту мақсатында жаңа кредит көпілдеме жүйесі енгізілген. Ол бүгінгі таңда жұмыс істеп жүрген кәсіпкерлер үшін 60 миллион теңгеден 750 миллион теңгеге дейінгі кредит сомасын 50%-ға дейінгі мөлшерлерде жеке кепілдеме. Бүгінгі таңда жұмыс істеп жүрген кәсіпкерлер үшін
60 миллион тенген деньги кредит сомасын 50%-ға деньги мөлшерде экспресс көпілдеме. Сіні жаңа бастаған кәсіпкерлер үшін 20 миллион тенгеге деньги кредит сомасын 70%-ға деньги мөлшерде экспресс көпілдеме. Өткен жыл бірыңғай экономикалық кеңістіктің жұмыс істеудің алғашқы жылы болды. Бірыңғай экономикалық кеңістіктің құқықтық базасын құру мен үш ел заңнамалық үйлестіру бойынша ауқымды жұмыс жүргізілуде. Келісім шарт базасын дамыту бойынша кесте жоспарын жүзеге асыруда бірыңғай экономикалық кеңістік бойынша 2012 жылы 12 халықаралық құжат қабылданды. 115 шешім қабылданған Евразиялық экономикалық комиссиясының кеңесінің 13 мәжілісін өткізілді. Және кедендік одағы және бірыңғай экономикалық кеңістіктің мәселелері бойынша шамасы 300-дей шешім қабылданған Евразиялық экономикалық комиссиясының 38 алқа отырысы өткізілді. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кіру мақсатында 2012 жыл ішінде қазақстандық нарыққа тауарлар мен қызметтер бойынша кіру шарттары жөніндегі екі жақты келісөздерді аяқталды. Және сауда экономикалық реттеу мәселелері бойынша көп жақты келісөздердің аяқталуына жақын. Халықтық IPO бағдарламасын өткізу өткен жылдың негізгі оқиғасы болды. Қазтрансойл акционерлік қоғамына IPO-ға шыққан бірінші компания болды. Барлық елде ақпараттық түсіндіруме және білім беру науқаны ауқымды жүргізілді. Қазтрансойл акционерлік қоғамының сомасы 28 миллиард теңгеге 38,5 миллион жай акцияларын орналастыру бойынша хабарландырды. Солай бола тұра тәжірибе жүзінде жеке инвестордан сұранысы ұсыныстан 2 есе асып түсті. Нәтижесінде 34 мыңнан аса Қазақстан азаматтары акционер болды. 2013 жылы бағдарламаның қатысушылары Кигок, Самрұқ Энерго және Қазтрансгаз компанияларының болуы мүмкін. Нұр Отан сайлау алдындағы платформасын ең үлкен блогы болашақ ауылы дамуы болып табылады. Аймақтық саясаты жүзеге асыру шеңберінде аймақтарды дамыту қолданыстағы бағдарламасы агломерацияларды Астана, Алматы, Шымкент, Ақтау, Ақтөбе дамыту билігінде елдің өсу орталықтары ретінде толықтырулар енгізілді. Мемлекеттік басшысының тапсырмасы бойынша моноқалалардың дамыту бағдарламасы бекітілді. Бағдарламамен зәкірлі жобаларды жүзеге асыру және кіші және орта кәсіпкерлікті дамыту есебіне моноқалалардың экономикасын әр тараптандыру қарастырылды. Бағдарламаны жүзеге асыру алдағы 3 жылдық кезеңге республикалық бюджеттен 120 миллиард теңге бөлу қарастырылды. Жергілікті өзін өзін беру басқару органдарының қызметін тиімді ұйымдастыру үшін оңтайлы құқықтық жағдайды жасау мақсатында 2012 жылы қараша айында Қазақстан Республикасы президент жарлығымен Қазақстан Республикасындағы жергілікті өзін өзін басқаруды дамыту тұжырымдамасы бекітілді. Оны іске асыру жөніндегі іс-шаралы жоспары әзірленді. Бұдан басқа мемлекет басшысымен өкілеттілігі орталықсыздандыру бойынша тәсілдемелер мақұлданды. Оларды жүзеге асыру мақсатында мемлекеттік басқару деңгейлер аралығындағы өкілеттіктерді бөліп тастау мәселелері бойынша Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы парламентке сәуір айында енгізілетін болады. Заңнамалық актіні қабылдау қосаршылықты алып тастауға, сондай-ақ орталықтан аймақтарға бөлек өкілеттікті беруі мүмкіндік береді, яғни халық пен бизнеске жақынырақ қылып. Тиісінше орталықтан аймақтарға тиісті штат бірлігін қайта бөлу жоспарлануда. Ауылдық әкімдерге қосымша өкілеттерді табыстауды қамтамасыз ету, мемлекеттік басқарудың ауылдық деңгейде қажетті бюджеттік қаражатпен және штат бірлігін күшейту, сондай-ақ жергілікті атқарушы органдардың үлгілік құрылымы қайта қарастырылды. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында қызмет берушілер мен қызмет алушылардың арасындағы өзара қатынастарды айқындайтын мемлекеттік қызметтер туралы заң жобасы әзірленді. Осы заң жобасын іске асыруда мемлекеттік қызметтердің жаңа реестрі әзірленді. Мемлекеттік қызмет көрсету бірыңғай, нақты және ашық тәртіпті бекітетін бірқатар нормативтік құқықтық актілер қабылданды.
2013 жылы 23 қаңтарда заң жобасы Қазақстан Республикасы парламентінің мәжіліс пленарлық отырысының бірінші оқылудан мақұлданды. Ағымдағы жылдың 6 наурызында ертең екінші оқылудан заң жобасын қарау жоспарлануда. Сондай-ақ 566 мемлекеттік қызметтен тұратын, оның ішінде 31 әлеуметтік маңызы бар реестр құрылды және бекітілді. Құрметті Серік Нығметұлы, құрметті әріптестер, қысқа уақыт аралығында ауқымды жұмыс жүргізілді. Жалпы өзінің сайлау алдындағы үгітінде партия қойған міндеттер табысты іске асырылуда екенін нақты констатациялауға болады. Одан әрі біз барлық күшімізді партия көшбасшысын Назарбаев Нұрсұлтан Әбішұлының халыққа берілген уәдесін өмірге бұлжытпай келтіретін басты мақсаттарына шоғырландыратынымызды боламыз. Назарларыңызға рахмет.